мына функцияны анықтау облысын анықтаңыз дейді. Енді анықтау облысы деген бізде төрт түрлі функцияда ғана болады. Ол кім? Мына жерде екеу тұр. Ол біреуі арк синуста, екіншісі логарифм. Кеттік. Логарифм анықтау облысы бізде не дейді? 4 минус x үлкен болсын дейді 0-ден. Болды, бітті. Ары қарай. Мынау бізде арк синус, арк косинустың анықталу облысы не болады? Мына жердегі сан минус 1 мен 1-дің арасында болу керек. Деп, біз не істейміз? Екі анықталу облысты алып, бір-бірімен қиыстырамыз. Сонымен, 4 үлкен x-тен болады. Мінекей. Астында, екі жақта минус 2-ге көбейтіп жіберсек, минус 2, x минус 3, 2. Енді екі жаққа плюс 3-ті қосып жібереміз. Екі жаққа 3-ті қосып жіберсек не болады? Мынау бізде 4 үлкен x болып тұр, дайын тұр үстінде. 3-ті қоссам минус 2-ге мынау 1 болады. Мына жерде міне x қалады, маған сол x керек болып тұр. Мына жаққа 3-ті қоссам 5 болады. Мына қос теңсіздік қой енді. Мына жерде мынау сызықтық теңсіздік болса, осылай оп-оңай шара салуға болады. Негізі мынаны біз жүйеге ашып жазуымыз керек. Бірақ бұл жерде ол қажет емес. Сонымен шықты ма? Шықты. Кеттік. Үстінде бізде не дейді? X 4-тен кіші дейді. Так, кетті. 4-тен кіші болды. Астында не дейді? 1 мен 5-тің аралығында дейді. 1 мен 5-тің арасында дейді. Ал 1 мен 5-тің арасы кетті. Қиысқан жер бізде анықталу облысы болып табылады. Міне. Мынау және мынау жақшасына өте мұқият болыңыздар. Міне. B тік жақшамен жай жаққа и, f жай жаққамен тең жоқ және мына жерде тең болу керек. А, жоқ, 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 жоқ. Өтірік істедім мына жерде. Ал дұрыс келмейді. Өйткені бізде бірде тік жақша болу керек. Мынау келмейді екен. А, ол бірақ жауап дұрыс онда. Онда бізде бір ғана жауап дұрыс болады.